Рахмет сағана дәрігер. Ақылаты абзал жандарға адамзат баласының алғысы таусылмас. Себеп олар әлемді шарпыған дертпен күресте алғы шепте болды. Талай жанға үміт сыйлады. Бүгін кәсіби мереке қарсаңында эпидемиологтарға құрмет көрсетіліп, бірқатар марапатқа ие болды. Тақырыпты әріптесім Дархан Мектепбай тарқатады. Ғарифолла Құбаев денсаулық сақтау ісінде 25 жылдан бері еңбек етіп келеді. Бірнеше ауданда қызметте болған. Бүгінде ойылдағы санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасына жетекшілік етеді. Зертханада еңбек ететін ұжымның жұмысы қауіпті індетпен күресте қыза түскен. Халықты осы індеттен қорғау саласында көптеген маңдай терлерін тұрып қызмет етті. Өкінішке орай арамызда жақсы дәрігерлеріміз, таныс ағайын жолдастарымыз осы күреспен індетпен күресеміз деп ойнайып болып кеткендер де бар. Бүгінгі таңда штат кестесі бойынша толық жұмыс істеудеміз. Құрылғы дейтін бізде компьютер база бәрі жасақталған, жақсы лабораториялық құрылғылардың бәрі негізінен біз анализді алып осы Ақтөбе орталығындағы санитарлық сараптан орталығына жіберіліп отыр. Сол жерде вирусологический лаборатория деген лабораториямыз бар, аса қауіпті инфекциялар лабораториясы бар. Солар әрі қарата жұмысын жалғастырады. Біз алған жаңағы сынамаларды сол кісілер әрі қарата жалғастырып бізге қорытындысын береді. Білікті маман кәсіби мереке қарсаңында денсаулық сақтау саласының үздігі төсбелгісімен марапатталып отыр. Жалпы осы салада еңбек етіп зейнеткерлік демалысқа шыққан аға буынның бүгінгі жаңашылдыққа көңілі толады. Қазіргі біздің заманымызға сай түрлі құрал жабдықтар барлығымен қамтылған мамандар жылда оқытылады. Білімдері жылда арттырылып отырады, арттырылып. Олар сондай еңбекпен қазір міне көзге түсіп жүр. Соңғы екі жылдағы қиын жағдайда, коронавирус деп айттық қой пандемия кезінде, сонда алғашқы кезде күні түні жұмыс жасады біздің лаборатория. Ол особо опасный инфекцияның лабораториясы, ол мына вирустық зертханалар. Солардың арқасында ПЦР лаборатория дейміз ғой. Сол лаборатория қаншама адамға талдау жасап, нәтижелерін беріп отыр. Мен өзімнің әріптестерімді құттықтағым келеді. Олардың барлығына зор денсаулық тілеймін. Қызметтерінде табыс болсын. Әрбір бастамаларымен істеріне сәттілік тілеймін. Бүгінде эпидемиологтар аға буынның салып кеткен сара жолымен қызметтерін жалғастырып келеді. Тұрғындарды қауіпті дерттен сақтауда еңбек етеміз дейді олар. Мемлекеттік санитариялық эпидемиологиялық қызметтің құрылған жылдары осы мамандық бойынша бірнеше буындар өсті, мамандықтарын адал еңбектерін атқарып жатыр. Біздің ардагерлер өз мамандығы деген адалдықтың лайықты үлгісі болып табылады. Енді осы кәсіби мерекемен барлық біздің мамандарды, медициналық қызметкерлерді кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Бүгінгі іс-шарада облыс әкімінің орынбасары Бұлбұл Елеусінова медицина қызметкерлерін аймақ басшысы атынан құттықтап, алғыс хаттар табыстады. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.